Хабар агенттігі Болгарияда өткен академик Дмитрий Лихачев атындағы халықаралық кино және телевидение фестивалінің лауреаты атанды. Мұндай марапат арна тілшілерінің отан соғысы жылдары 106-шы қазақ ұлттық дивизиясының тарихы және Семей полигондағы ядролық сынақтардың салдары туралы арна репортаждары үшін берілген. Бірнеше елдің мамандарынан құралған қазылар алқасы материалдардың мазмұнын жоғары бағалады. Ал репортаждың авторы Салауат Темірболатұлы Владимир Высоцкий атындағы арнайы жүлденің жеңімпазы атанды. Арнайы репортаж болғасын, оған көп дайындық керек. 160 ұлттық кавалерия дивизияға байланысты біз арнайы Украинаға барып, Киевқа барып, Харьков жеріне барып, бірнеше ауылды мекендерді аралап, ақсақалдармен кездесіп, ақпарат жинаған болатынбыз. Жақсы лебіздерге ие болды. Біздің спецрепортаждарымызды енді фестиваль аяқталғаннан кейін Болгарияның орталық теледидардарынан көрсететін болады.